Кеше ғана парламент мәжілісінде Бекболат Тілеухан депутаттық мандатын тапсырып кетсе, бүгін сенатор Нұрлан Қылышбаевтың өкілеттілігі мерзімінен бұрын тоқтатылды. Осы жылдағы парламент сенатының соңғы жалпы отырысында әріптестері Қылышбаевты шығарып салды. 5 жылдан аса сенат депутаты болған Нұрлан Қылышбаев басқа жұмысқа ауысуына байланысты өз еркімен кетуге өтініш берген. Алайда экс-сенатор қандай қызметке баратынын ашып айтпады. Күні кеше ғана экс-депутат Бекболат Тілеухан жайлы орыннан бас тартып, мәжілістен кеткен болатын. Мәлім болғандай ол дүниежүзілік этноспорт конфедерациясының вице-президенті қызметіне тағайындалған. Ал бүгін сенаттың осы жылдағы соңғы жалпы отырысында тағы бір депутаттың кететіні мәлім болды. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Нұрлан Наурызұлы Қылышбаев міндеттерін атқарудан өз еркімен босату туралы өтініш берді. Алматы облысынан сайланған депутат ретінде Нұрлан Қылышбаев сенатта 5 жылдан астам уақыт отырды. Қылышбаевқа сабырлы сенаторлар жаңа қызметінде сәттілік тілеп шығарып салды. Осы аралықта сенаттың зан шығару жұмысына, өңірлердің мәселелерін шешуге белсенді атсалысты. Рахмет, Нұрлан Наурызұлы, жаңа қызметіңізге табыс пен сәттілік тілейміз. Әрі қарай да елімізге нәтижелі қызмет ете бересіздер деп сенеміз. Алайда сенат депутаты мандатын тапсырған Нұрлан Қылышбаев енді қай салаға барып қызмет ететін жайында ауыз ашпады. Жылдар бойы отырған сенатор креслосын тапсырған ол парламенттен асығыс шығып кетті. Құжаттар пока штеңке шыққан жоқ, штеңке айтамай. Өз өтінішін жазып, елден шығып баратын. Қай жаққа жібереді, үкімет сол жаққа қызмет етеміз. Мемлекет қай жаққа жібереді, сол жақта істейміз қызметті. Өз еркіңізде деп отырсыз ғой. Еске сала кетейік, Қылышбаевтың сенатор болып тұрғандағы соңғы сауалдарының бірі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына қатысты болған еді. Ол кезде экс-депутат халықтың зейнетақы қорына деген сенімі жоғын айтып, үкіметтен зейнетақы қорындағы жинағының шекті көлемін өзгертуді талап еткен еді. Енді орны босап қалған сенаторлық креслоға Алматы облысының мәслихаты басқа депутатын сайлап жібереді. Жалпы сенат депутаттығына 6 жылға сайланады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.